Мұнай экспорттаушы елдердің АПЕК ұйымы ыдырауға жақын тұр. Мұндай пікірді экономист Арман Байғанов айтты. Сарапшы аталған ұйым әлемдік мұнай нарығын реттеуге шамасы жетпей жатыр дейді. Сондықтан мұнай өндіруші компаниялардың басым бөлігі банкротқа ұшырамай, баға соғысы жалғаса береді. Бұл өз кезегінде нарықта қара алтынның азаюына әкеледі. Салдарынан баға тағы шарықтайды. Бірақ экономикасы мұнай шикізатына тәуелді елдер үлкен шығынға батуы мүмкін дейді Байғанов. Возможно, даже начало конца будущего самой организации ОПЕК. ОПЕК ұйымы ыдырауға жақын тұр. Қазір кім күшті, соның заманы. Яғни, алпауыт мұнай компаниялары өмір сүре береді. Олар өндіру көлемін арттыруды тоқтатпайды. Сауд Арабиясы да, Ирак та, өзге компаниялар да осылай істейді. Біз 2015-2016 жылдардағы жағдайды көруіміз мүмкін. Ол кезде мұнай бағасы қысқа уақытта 30 долларға дейін түсіп кеткен еді.